Бүгін берекелі бейсенбіде студиямызға қонақтар көптеп келіп жатыр. Сюжет барысында диванымызға тағы бір қонағымыз келіп жайғасқан жоқ. Біз оны қазір қарсы аламыз. Таңсәрінің төрінде әнші Сиси Тай. Қайырлы таң. Келіңіз, қалыңыз қалай? Жақсы. Ұялы, қысылып, келіп тұрсыз ғой? Ұйқым қанбадым. Сіз қанша сағат ұйықтадым? 2 сағат ұйықтадым. Бірақ түріңізге қарасақ, білмейім, 8-9 сағат ұйықтап, ұйқысын қандырып, шайын ішіп, асықпай келген сияқтысыз ғой? Бізде стиль жайлы сюжеттен кейін келгені қандай керемет болды. Қараңызшы, ой, ба, не деген. Отечественный бренд дейм ба? Отечественный бренд екен деп ойлаймын. Жоқ, күз мезгілінде, мен ойлаймын да, біздің қазақстандықтар көбінесе магазинге, дүкендерге киім алуға барған кезде, қара қоңыр түсті киім таңдайды да, сіздің мысалы бүгін осындай түсті таңдағаныңыз көңіл күйіңізді көтеріңкі екен дәлелдейді. Дұрыс қой. Олай әңгімені жалғастырасыз, келіңіз. Мен негізі, Бақтияр, Сиси Тайды кино арқылы білем, да? Енді бір кездері сол жаңа шоу-бизнесті жүргеннен кейін, түрлі тұсаукесерлерге, презентация дегендерге баратын біз. Баян Мақсатқызының фильміне түскен болатынсыз. Одан кейін фильмге түстіңіз ба, түспедіңіз ба, ол жағын мен хабарсыз екенмін, сізден білейін. Я сериалдарға түскен болатынмын, осы соңғы 2 жыл тоқтатыптым. Бірақ түсемін болашақты. Әзірге андай депрессия деп құптырдым. Депрессияға бірінде кірем, бірінде шығам деп. Көңіл бөле бастадым, сондықтан еккемен басын ұстаған адам батады дейді. Сондықтан әншілікке кішкене бет бұрдым. Бірақ болашақта осы 1-2 жылда бір жақсы жоба шықса, түсем деген үміттемін. Жалпы негізінде оған қоса рөлдерінің бәрі ұқсас келе бастады барлығы. Ол да дұрыс, андай количествоға емес, сапаға жұмыс істегім келді. Өйткені соңғы ойнаған рөлдерім ұқсас болып кете ма деп ойладым. Өйткені бәрінде сол құтырған байдың қызын ойнатады да, мен кішкене бір драмада ма, солай бір тарихи кинода бәлкім, егер де мүмкіндік болса, неге жоқ. Ондай мүмкіндік болмады, сондықтан да әзірге қоя тұрдым. Бірақ ол жоқ деген сөз емес, болашақта түсем деген ойдамын. Осы жерде Бақтияр, сізден сұрай кетейінші, жаңағы енді Сиси Тай айтып жатыр ғой, рөлдерімнің барлығы ұқсас дейді, бірақ көбісі бас тартпайды, керісінше тәжірибе жинаймын дейді, халықтың алдында көп жүргеннен кейін маған бауыр басады, жақсы көре бастайды деген сияқты. Жоқ, киноиндустрияда мысалы тек нақты рөл болған кезде түсу керек па? Көп түсудің қажеті жоқ па? Қалай? Жоқ, енді әркімге әр қалай ғой. Мен мысалы, мен үшін мысалға бір рөлге, яғни бір амплуаға көп шақырады десем де болады. Бірақ дегенмен бұл жерде мен үшін жаңа сіз айтқандай тәжірибе деген нәрсе бар. Екінші жағынан әр режиссермен әртүрлі жұмыс болады. Сондықтан да олардан да үйрену мақсатында мен солай түскенді қалаймын. Ал енді Сиси Тай, мынадай сұрақ. Жаңағы Баян Мақсатқызының киносы, ол Сиси Тай деп аталғанын білеміз, иә? Сіздің де лақабатыңыз ба, әлде бұл қалай? Өзіңізге алып алдыңыз ба? Әлде ол киноға дейін де болды ма? Жоқ, киноға дейін болмады, сол әдейі негізінде. Киноға бола табылқан аты ғой негізінде. Режиссер Ернар Нұрғалиевтің табылқан аты ғой, сценаристермен бірге. Жалпы, кинодан кейін енді, жалпы киноның аты, өзімен героинямның аты болғаннан кейін, бүкіл билбордтарда қаншама оған қаражат рекламасына құртылды. Оған қоса шашым көк бөмбек болды ол кинода. Иә, образыңыз басқа болған, соны сұрайын деп тұрған мен негізі. Иә, и далада қараймын, барлығы тани бастады. Тек Сиси Тай деп айтады да? Сиси Тай деп тани бастады. Иә, и неге болмасқа дедім. Ол қарапайым жай, бір Айнұр деген аты емес қой, ерекше ат болғаннан кейін Бая Мақсатынан барып сұрадық, рұқсатын берді. Оған қоса кинотағы мюзикл болды, әндерді айтасың ба? Айта ғой дейді маған. Жоқ, өзім айтам, тек сол рұқсат берсеңіз деп едім, берді. Қуанышыма орай. Сол қазір Солатпен жұмыс жасап жатырмын. Негізі есімің Әйгерім, айтуға бола ма? Айта беріңіз. Әйгерім Мергенбай, дұрыс па? Бәрекелді. Сиси Тай негізі өмірдегі аты Әйгерім Мергенбай. Ал енді қазір өзіміздің Әйгерім ғой. Кім Әйгерім екенін білмеген сәлеметсіздер ма деп. Жоқ, мен білген жоқпын. Бірақ лақабатпен жүрген маған ұнайды. Прикольно. Дұрыс. Енді айтып жатсың ғой, осы кинодан кейін осы лақабатпен қалдым, Баян Мақсатқызы рұқсат берді. Ал енді сол әншілік шығармашылығың қалай болып жатыр?
шүкір жақсы, альбом жазып жатырмын. Жалпы негізінде осыдан бір жыл бұрын альбом жаза бастадым, ол дайын болды. Бірақ техникалық ақауға байланысты менің әндерім удалтетіп кетті. Ой! И енді қайтадан бір жылдық жұмысымды жазу керек. Бірақ енді жұмыс білесің ғой қалай жасалынған, қайтадан жасау керек, тек қана соны жасаймын. Еще енді жасайым деген кезде ауырып қалам, енді жасайым деген кезде желание олмай қалады, бірақ енді осы ойда бітірем деген ойдам. Үлгерсем, осы жылы шығарып бітірем деген үмітім бар енді. Енді жазайын десем, депрессияға қалады. Енді жазайын десем, өшіріп қалады. Енді шығарайын десем. Жоқ, в каждой шутке есть доля шутки, остальное все правда деген сөз бар, да? Сондықтан да, депрессия шынымен де болған сияқты. Депрессия емес, ойнап айтам, жай күз келгеннен кейін кішкенеңдей. Осенняя хандра дейді ғой. Осенняя хандра. Бара, қыздар. Қыздар, осы не күзгесе болды, ой, у меня осенняя депрессия, ой, у меня осенняя хандра. Вам интересно, что ли, так жить, или я не знаю? Для того, чтобы такие, как вы, Бахтер, обратили на нас внимание и сказали, а, депрессия, пойдем кофе выпьем, деген сияқты, вот. Эй, сошим, бәне оның барлығы? Жоқ, олай емес, мы не нуждаемся, деп. Мы не нуждаемся, но мы не против, деген сияқты. Жоқ, не өпті сонша, жігіттерді де болады оң кейде көңілді болмай қалады. Мен білген келгенен кейін сұрап жатырмын ғой. Қазір білгенен кейін мен риза оқып алдым, күшті. Қыз балаға жарасатын дүниелер, дұрыс па? Енді нашақта енді әншілік туралы айтып жатырмыз ғой. Енді ала қаласы альбомыңыз шығады, енді өзіңіздің бір арнайы бағытыңыз бар ғой. Осы тұрғыдан өзіңіз сияқты жас әншілер, керемет музыканы жасап жатқан тойға шақырту ала ма, шақырту алмай ма? Сіздердің басты алаңдарыңыз, площадкаларыңыз қандай өнер көрсетеді? Басты площадка жалпы үлкен концерттер, ақылы концерттер болады ғой. Сондай, және жеке өзін жасамасын, былайынан тойға өзім ме жауап берейін, өзім бірақ рет шақырту алдым. Оған қоса ол мен тыңдарманым болды. Күйеуге шығып жатты, мен тойымда өлең айтып бересіп бәдет. Бірақ мен ол Астанада болғаннан кейін, ол уақыт бір-біріне сәйкес, ол маған үшін жазды ғой прямой эфирді кейін. Ол мен шақыртам деп ойлаған, бірақ күйеуіне айтқан екен, сен маған подарық қылып Сеситайды шақырып бер деген, ол ұмыт кеткен көрілді. Есет мен шақырмаған, есет той бойы күтіп отырған ол, қаз Сеситай шығады, қаз Сеситай шығады деп. А мен жоқ маған айтылмаған. Сондықтан болмай қалып, жалпы негізінде егерде сондай мен өзім тыңдарманым, осы әнді маған тойымда айтып бересіз ба, осы ән арқылы қосылдық десе неге айтпас қайтар едім. Сізге тікелей хабарласу керек па? Продюсер көмекшіңіз бар, я? Я бар. Бәрекелді, әйгерім Сеситай, бізде құттықтаулар бар. Қайырлы таң, 31-ші телеарнасы. Мен Алматы облысы Іле ауданы Нұрғиса Тілендиев ауылынан хабарласып отырмын. Аты жөнім Батима Шамаханова. Менің досым Болатбек Құсайынов бүгін 48 жасқа толып жатыр, соны құттықтағым келеді. Досыма денсаулық, баянды ғұмыр тілеймін. Достығымыз мәңгі болсын деген келеді. Сіздерге рахмет. Бір әдемі ән болса деп едім, депті. Енді әнді біз қазір алда ән болады, ал енді қазір Сеситайдан құттықтау естісек. Болатбек Құсайынов ағамызға 48 жасқа толып отыр екен. Болатбек мырзаның туған күні. Болатбек мырза, сізді шын жүрегім, ойбай, кешірім сұрайым мен, ұйқым қанбады. Болатбек ағай, сізді туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймын. Ең бастысы денсаулығыңыз мықты болсын, ешқашанда ауырмаңыз. Өмірдегі бар жақсылықты тілейміз. Осындай жақындарыңыздың барына біз өте қуаныштымыз. Ең бастысы өмір күшті. Бәрекелді, бәрекелді. Көп-көп рахмет, Сеситай. Ал бізде қазір шағын жарнама, содан кейін Сеситайдың өнерін тамашалайтын боламыз. Көрдім сені мен, сол жап түсті, арманда келе көрді аңсадым өңімде. Әлі де мен өте бірді күндерім бекер, үміт үзіле бірді қиялым қайдасыңсың.
сенім мен солға жап түсте күндіз түніде ойлау мен өте өртеніп кете жазды ішкі дүнием жүрегім сыздай барат мұздап түбінде уақыт өте жүре жүре барамын суып жалынып қанатын талмайтың байқағатын тонды жүрегім сенсіз тонды жалымда менде болды жалғыздықтан тойдым таңсәрдің бейсенбілік шығарылымын аяқтаймыз. Біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Сау болыңыздар.